Бүгін Нұр Отан партиясының кезектен тыс 22-ші съез өтті. Облыс делегаттары бейне байланыс режимінде қатысты. Енді Нұр Отан партиясының атауы Аманат деп өзгерді. Саяси құрамда ауысты іс. Кімдер кетті, кімдер келді? Толығырақ келесі материалда. Қазір онлайн форматта Нұр Отан партиясының кезектен тыс 22-ші съез өтті. Арай Плазадағы мәжіліс залына Жамбыл облысының әкімі мен Тараздағы делегаттар бас қосты. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Нұр Отан партиясының атауын Аманат деп өзгертуді ұсынды. Мұны мемлекет басшысы мен депутаттар бір ауыздан мақұлдады. Қысқа уақытта жаңа көп сөзсіз нақты шаралар қабылданып, бұл ең біріншісі жаңағы қазір барлығымызда партияны қайтадан жаңа құруымыз керек, модернизация жасауымыз керек деген кезде сол нақты шаралар қабылданды. Менің ойымша негізінде айналып келгенде олардың бір тоқетері ол халықпен тығыз жұмыс жасау, халықтың жаңағы толғандырып жүрген мәселелерін шешу и және ең соңында мынау мемлекет басшысы партиямыздың төрағасы мынау партиямызды ребрендинг жасадық бы, ребрендинг деп айтсақ дұрыс болатын шығар. Партияның атауын өзгертіп, бүгін Аманат партиясы болып аталды. Нұр Отан партиясының жанындағы қоғамдық кеңестерді қысқарту мәселесі қаралды. Енді саяси ұйымның жарғысына өзгерістер енгізіледі. Өңірлердегі төраға орынбасарлары деген лауазым жойылады. Оның орнына хатшылар тағайындалады. Мұны Нұр Отан партиясының атқарушы хатшысы Асхат Оралов айтты. Бүгінгі съезде партиямыздың кезектен тыс 22-ші съезінде көптеген өзіміздің партияластардың, жақтастардың күткен мәселесі айтылды деп ойлаймын. Ол біріншіден мынау бастауыш партия ұйымдарының рөлін арттыру, нақты бастауыш партияларды округтерге қарастыру, округке бөліп, одан бөлек сол округке тиісті, әр округке тиісті депутаттарды біздің фракциямыздың депутаттарын бөлу мәселесі. Бұл шын мәнісінде мынау шалғай ауылдардағы біздің халқымыздың, тұрғындарымыздың мәселесін шешуге үлкен ұйытқы болады деп ойлаймын. Сондай ақ съезде партияның саяси кеңесі құрамынан Нұрлан Нығматулин шеттетілді. Ал оның орнына премьер-министр Әлихан Смайылов, президент әкімшілік басшысы Мұрат Нұртілеу кеңес құрамына кірді. Енді партияның мобильді қосымшасы іске қосылып, азаматтар түрлі сауалнамаға қатысуға мүмкіндік алады. Ауыл жастарының әлеуетін арттыратын өрлеу жобасы іске қосылады. Фракция өкілдері бір жағдай болып қалса, шұғыл іссапарға шығуды практикаға енгізетін болады. Айгүл Пралиева, Ерболат Жахаш, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.